Маңғыстау облысы ел тәуелсіздігінің 26 жылдығына толағай табыстармен жетті. Биыл аймақта бұрын-соңды болмаған ондаған ірі жоба қолға алынды. Құрық портында автомобиль айлағы іске қосылып, Кавказ, Түркия арқылы Европа елдеріне жаңа бағыт ашылды. Бірнеше автожолдың құрылысы басталды. Мұнайлы өңір бизнеске қолайлы жағдай жасау рейтингісі бойынша Астанадан кейінгі екінші орынға көтерілді. Бұл тәуелсіздіктің жемісі. Айтулы мерекеге орай өткізілген салтанатты жиында жеткен жетістіктер сараланып, ел дамуына үлес қосқан азаматтар марапатталды. Маңғыстау өңірі бүгінде 9 жолдың торабын айналған. Қазақтың екінші теңіз портын іске қосып, дамыту арқылы Еуропаға тікелей жол ашылды. Бір жылға жетпей Құрық портынан миллион тоннадан астам жүк жөнелтілді. Үш бірдей автожол салынды. Форт-Шевченко шетпе, Жетібай Жаңаөзен мен Бейнеуден Өзбекстан шекарасына дейінгі жолдарды жаңарту жұмыстары басталды. Бұл жобаларға 98 миллиард теңге бөлінген. Мемлекет басшысының қатысуымен өткен жалпыұлттық телекоптер кезінде еліміздің 16 қаласының 26 индустриалдық жаңа жобасы іске қосылды. Оның төртеуі біздің өңірге тиесілі, өзгелермен салыстырғанда ең көп ашылған нысандар Маңғыстауда екенін де елбасымыз ерекше атап өтті. Аймақ басшылары шағын және орта бизнесті дамытуға айрықша жағдай жасауда. Нәтижесінде облыс республика бойынша 9 айдың ішінде 12-ші орыннан 2-ші орынға көтерілді. Аймақта биыл 2,5 мың адам жеке кәсібін ашты. Бизнесті қолдаудың арқасында өңір кәсіпкерлері 43 миллиард теңге қаражат бөліп, елге қажетті әлеуметтік нысандар тұрғызды. 21 ауылда балабақша ашылды. Тәуелсіздіктің бас кезіндегі осы біздің өңірімізде көптеген өндірістік мекемелер қызмет жасамай тұрып қалды. Әртүрлі қиындықтар болған еді, соның барлығы қазір қалып жұмыс жасап, және көптеген жаңадан кәсіпорындар ашылып, көптеген инвестиция құрылып, қызмет жасап отыр. Тәуелсіздіктің 26 жылдығына арналған салтанатты шарада өңірдің дамуына үлес қосып жүрген азаматтар марапатталды. Шара өнерпаздардың мерекелік концертіне ұласты. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, Маңғыстау облысы, хабар 24.